Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы доғалы электр пештерінің автоматтандырылуы. Доғалы электр пештер өнеркәсіптік пеш болып табылады. Онда электр доғасының қызуы металдарды және басқа материалдарды қорытуға пайдаланылады. Онда температураны 2500 градус Цельсияға дейін көтеруге болады. Электр доғасының жылулығының балқытылатын металға әсер етуіне қарай электр пештері тәуелсіз, жабық және тәуелді доғалы болып бөлінеді. Болат балқыту өндірісінде негізінен электр доғалы пештердің ішінде күмбезді көтеріп, бір жағына бұрып, пештің жоғары жағын ашып, шихта салатын түрлері жиі қолданылады. Себебі пештерде қолданылатын барлық механизмдер жинақ орналастырылған, құрылысы қарапайым және шағын өндірістік ауданға орналастыруға мүмкіндік бар. Олардың негізгі кемшілігі пештің механизмдері мен портал арнайы бесіктің үстінде орналасқандықтан оны еңкейтуге керекті салмақтың артуы қосымша қуат жұмсауды қажет етеді. Электр пеші цилиндр тәрізді сыртқы қабаттан көтерілетін күмбезден және сфера тәрізді түптен тұрады. Пештің ішкі жағы түгелдей отқа төзімді материалдармен қорғалған. Пештің сыртқы қабатында ферро қорытпалар мен пештің тозған жерін бүтіндеуге керекті материалдар салуға және шлақ төгуге арналған жұмыс терезесі орналасқан. Бұл слайдта көріп отырғандарыңыз электр доғалы пеш құрылысының сұлбасы. Яғни екінші позицияда көрсетіліп тұрған түп және жоғары күмбезден төртінші позицияда көрсетіліп тұрған және жан жағынан қабырғалармен шектелген. Бір жақ қабырғада жұмыстық терезе жеті орнатылған. Оған қарама қарсы болат ағызатын тесік науамен үш шектелген күмбезден жұмыс кеңістігіне үшке графит электрод бес түрілген. Электродтардың бекітуі алты және вертикаль бағытта жылжыту механизмдері бар. Еңкейту механизмі 10-шы позицияда көрсетілген. Еңкейту механизмі арқылы пеш болатты ағызу үшін 40-45 градусқа, жұмыстық терезе жаққа 10-15 градусқа қозғала алады. Металдық қыздыру және балқыту электр доғасының жылуы арқылы іске асырылады. Электр доғасы электродтар мен металдың арасында құрылады. Пештің шегені сыртынан қалың болат қаңылтырмен, яғни 9-шы нөмірде көрсетіліп тұр, қапталған. Пеш негізгі электр доғалы пештің түбін магнезит кірпішінен қалайды, қабырғасын магнезит хромиттен, ал күмбезін хром магнезиттен жасайды. Келесі слайдты көріп отырғаныңыз болатты балқыту процесін бақылау және реттеудің функционалды схемасы көрсетілген. Бірінші нөмерде бізде негізгі қосалқы және шығын бункерлеріне үйірмелі материалдар әктас, тоттық қоспалар деңгейін бақылау, бақылау бункерлерде материалдардың ең жоғарғы және ең төменгі деңгейін реттейтін бөлігі беретін құралдар арқылы жүзеге асырылатын бірінші позициямен көрсетілген. Екінші позицияда жүктеме люктары арқылы материалды беру мақсатында жүктеме бункеріндегі материал мен деңгейді бақылау көрсетілген. Осы функционалдық схемада әрбір орындалатын автоматтандырылған процесс көрсетіліп, әрқайсына позиция берілген. 7-ші номерде тұрақты орнатылған жылу құралы арқылы сұйық металл температурасы өлшенеді. Сонымен қатар металл шығарудан бұрын және балқыту аяқталған кезде металл температурасы батырылған жылу құралдары арқылы өлшенеді. 8-ші позицияда жалпы пеш металл салынбаған тензометриялық құралдар арқылы өлшеу көрсетілген. Мұндай әдіс шихта балқытылғаннан кейін пештен шығарылатын бастапқы зат мөлшерін бақылауға мүмкіндік береді. 4-ші позицияда үрлеу формасын суыту үшін қолданылатын суыту суының температурасы өлшеніп тіркеледі. Тұтығу үдерістерін белсенді жүргізу мақсатында шихта балқытылғаннан кейін металл оттегі арқылы үрленеді. 10-ші позицияда суыту үшін қолданылатын су температурасы мен пешке электродтарды енгізу тетіктерін суыту үшін қолданылатын су температурасының өлшеу көрсетілген. Аталған элементтер үшін суыту жүйесін бағыту үшін жеке белгі беретін құралдар қолданылады. 11-ші позицияда доғалардың жану ауданында орнатылған су мен суыту бөлігіндегі суыту суының температурасы өлшенеді. Белгі беретін құрал ретінде кедергі термометрлері қолданылады.
әрбір элементті шығару бөлігіндегі су температурасы орталық қадағалау жүйесі арқылы тіркеліп, мәліметтер базасына енгізіледі. 12-ші позицияда әрбір фаза доғаларының жану ауданында төменгі қабат температурасы өлшенеді. Осылайша, әрбір жасалатын процесс автоматтандырылып, оған қажетті бақылау өлшеу аспаптары, реттеу механизмдері қондырылады. Технологиялық артықшылықтары арқасында электрдоғалы пештер барлық жоғары легірленген және конструкциялық болаттар құйма кесек түрінде балқытылады. Сондай ақ, бұнда фасонды болат балқытудың негізгі бөлігі орындалады. Электр пештері металл сынықтарын қайта өңдеуге басқасынан жақсы бейімделген. Онымен қоса қатты шихтамен пештің барлық көлемі толтырылуы мүмкін, бірақ бұл балқыту процесін қиындатпайды.